Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалықтары. Нұрсұлтан мен Алматы қаласында демалыс аптасы бір аптаға ұзарды. Осыған орай елдегі үш ірі қалада шұғыл тұрғызылатын инфекциялық аурухана салынады. Денсаулық сақтау министрлігінің соңғы дерегінше Қазақстанда 453 адам COVID-19 вирусын жұқтырды. 29 адам бұл індеттен сауығып шықты. 3 адам қайтыс болды. Аты жаман індеттің таралуы артып жатқандықтан ел астанасы Нұрсұлтан мен Алматы қаласында демалыс аптасы бір аптаға ұзарды. Төтенше жағдайға қарсы күрес мемлекеттік комиссиясы бүгін осындай шешім қабылдады. Өздеріңізге мәлім, күшейтілген карантин талабы бойынша азаматтардың жүріп тұруына шектеу қойылған. Сыртқа тек азық-түлік алуға немесе дәріханаға жұмысқа бару үшін рұқсат бар. Жұмысқа баратындардың өзі арнайы рұқсат қағазымен ғана көшеде жүре алады. Қоғамдық көліктер қозғалысы тоқтатылған. Үкіметтің баспасөз қызметінің хабарлауынша мемлекеттік комиссия коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу үшін Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында бұл режимді 13 сәуірге дейін ұзартты. Бұл тұрғындар денсаулығы үшін маңызды. Өкінішке орай кейбір өңірлерде өздеріңізге мәлім, мысалы Түркістан облысында, Қызылорда облысында, басқа да өңірлерде тек қана қалаларда емес, ауыл жерде, аудандық деңгейде де науқастар тіркеленді. Сонымен мен айтатын өзіміздің азаматтарға, ауыл жерде тұратын кейбір азаматтар сенбейді. Осы коронавирустық инфекция бізге жетпейді. Біз оны көрмейміз. Сондай-ақ вирустың белең алып бара жатқандығынан 3 мегаполис қалада шұғыл тұрғызылатын инфекциялық аурухана салынбақшы. Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы бойынша Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында қысқа уақыт ішінде аурухана салынады. Оған қауіпті вирусты жұқтырғандар жатқызылады. Ендігі әлеуметтік желіде елорданың шетіндегі 40-шы станциясында аурухана құрылысы басталып кеткені жайында видео тарап жатыр. Бүгінгі мемлекеттік комиссияның шешімі бойынша үш қалада, Алматы, Нұрсұлтан және Шымкент қалаларда осындай мобильдық тез құрылыс құрылатын ауруханалардың құрылысы басталды. Соның біреуі Нұрсұлтан қалада, бірінші деңгейде 200 төсек орын, мүмкін 250 төсек орын. Ол техникалық жағдайларға байланысты, бірақ арасында құрылыс жұмыстары, жобалары басталды. Себебі қазір күнде біздің жоспар бойынша 2000-ға жуық науқастарға арналатын инфекциялық төсек орындар қажет. Қазір Астана Нұрсұлтан қаласында 800 инфекциялық төсек орынға ауруханалар бар, бос орындар жеткілікті. Карантинде отырған қазақстандықтар күні кеше кешкісін жаппай ел әнұранын орындау челленджін өткізді. Күні бойы WhatsApp желісімен азаматтарды әнұран орындауға шақырған хабарлама тарағанды. Бұл хабарлама қандай да бір ресми органнан емес, қазақстандықтардың өз ұсынысы болды. Елорда тұрғындары бұл бастаманы бірден қолдап, кеше кешкісін қала әнге оранды. Азаматтар үйлерінің балконына шығып, әнұранды орындап бір жасап қалды. Нұрсұлтанда кішкентай Далида да бұл бастамаға өз үлесін қосып, әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Қазақстандықтарды әскер қатарына шақырып жатыр. Бұл төтенше жағдайға байланысты енгізіліп отырған шара. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес, әкімдер әскери қызметке міндетті адамдарды арнайы жиындарға шақыра алады. Жергілікті билік адам санын өз анықтайды. Әскерге шақырылғандар аты жаман індетке қарсы шараларға тартылады. Бұл жайында онлайн брифингте қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев хабарлады. Төтенше жағдай барысында әскер қатарына шақыруға тура келіп отыр, себебі COVID-19 вирусының таралуына байланысты әскери күштердің көмегі қажет. Министрдің айтуынша, әскери жиындардың негізгі мақсаты халықтың денсаулығын қорғау. Бұл жарлықтың негізгі басты мазмұны әкімдерге әскери міндеттілерді арнайы жиындарға шақыруға мүмкіндік және құқық беру. Ал басты мақсаты ең алдымен біздің халқымыздың қауіпсіздігі мен денсаулығын қорғау және қамтамасыз ету.
Президенттің жарлығына сәйкес заң бойынша әскери жиындар 3 айға дейін созылады. Алайда нақты мерзімін әкімдер өздері белгілейді. Олар өз бұйрығымен әскери жиындарды ұйымдастырады, барлық шаралардың атқарылуына қарай уақытында бұрын аяқтай алады. Бір аймақта 10 күн болса, басқа жерлерде көп уақыт болуы мүмкін. Ал кейбір облыстарға бұл қажет болмауы да мүмкін. Әскер қатарына шақырылатындар ішінде жастарға басымдық берілмек. Министрдің сөзіне сенсек, елдегі вируспен күреске қатысты жағдайда жастар тарапынан әскерге баруға ниет білдіріп жатқандар да көп екен. Арнайы жинау барысында шақырылғандар әскери қызметкердің мәртебесіне ие болады. Оларға барлық әлеуметтік жеңілдік таралады. Соның ішінде тамақ, киім-кешек пен медициналық қызмет те бар. Сондай-ақ әскер қатарына шақырылғандардың жұмыс орны мен лауазымы, жалақысы сақталады. За военнообязанными на период воинских сборов сохраняются место работы. Арнайы жиындар кезінде әскери қызметке міндетті азаматтардың жұмыс орны және атқарған лауазымы сақталады. Мәселен, әскерге шақырылғанға дейін жалақының көлемі 200 мың теңге болса, арнайы жиындарда өткізген әрбір ай үшін тура осындай ақша төленеді. Егер адам жұмыс істемесе, онда жалақының төменгі мөлшері 42 500 теңгені алады. Төтенше жағдай барысында арнайы жиынға әскери қызметке тіркеуде тұрған және денсаулығы дұрыс азаматтар шақырылады. Ал қорғаныс, қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз ететін мемлекеттік органдарда істейтіндер, авиация қызметкерлері, егістік жұмыстарына қатысатындар, педагогтар, күндізгі бөлімде оқитындар, әйелдер, 18 жасқа дейінгі 3 және одан да көп баласы бар азаматтар, сондай-ақ тергеуге ілінген адамдар мен депутаттар әскерге шақырылмайды. Арнайы жиынға шақырылғандар негізінен қауіпті індетпен күреске қатысады. Военнообязанные не будут перебрасываться куда-то в другие регионы. Әскери міндетін атқарушылар басқа аймақтарға жіберілмейді. Аймақтық әскери бөлімше өз бетінше немесе ішкі істер органдарымен бірлесіп, бекеттерде, патрульде қызмет атқарады. Дезинфекция жасайды, күзетті күшейту қызметіне, су тасқынына қарсы шараларға да қатысады. Үш айға созылатын әскери қызмет барысында арнайы жиындарға шақырылғандар тұрғылықты жері бойынша жұмыс істейді, әскери казармада жатпайды, күндіз әскери қызметін атқарса, кешке қарай үйіне қайтады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында карантин режиміне қатысты полиция қызметкерлері тәртіпті күшейтіп жатыр. Өкінішке орай, қауіпті вирустың салмағын түсінбей, көшеде жайбарақат жүргендер кездесіп отыр. 3 сәуір күні түнде Зашаған кенті бойынша 30 адам полиция бөлімшесіне жеткізілген. Айта кетейік, әзірге тәртіп сақшылары адамдарға айыппұл салып жатырған жоқ. Қала бойынша тек түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Түнгі уақыттағы қаланың тірлігіне арна тілшісі де куә болып қайтты. Тақырыпты Жанат Көшкінбай тарқатсын. Зашаған кенті қаладағы халық ең тығыз орналасқан аймақтардың бірі. Осы аймақта волонтерлер мен полиция қызметкерлері және санэпид мамандар кентті тексеруге шықты. Полиция қызметкерлері қазір күндіз-түні жұмыс жасап жатыр. Зашаған кенті бойынша жүргізілген бір түндік рейд барысында шаған полиция бөліміне 30 адам жеткізілген. Олардың мекенжайлары мен аты-жөндері анықталып, карантин кезіндегі ережелер түсіндіріліп, кері үйлеріне жіберілген. Әзірге полиция ешкімге айыппұл салып жатырған жоқ, бірақ бұл дегені жайбарақат көшеде жүруге болады дегенді білдірмейді. Әркім карантин ережесіне бағын. Карантин кезіндегі тәртіпті халыққа түсіндіру мақсатында біз бүгін волонтерлермен бірге рейдке шығамыз. Адамдар карантин кезіндегі ереже талаптарды сақтауы керек. Дүкендер тек 21:00-ге дейін жұмыс жасайды. Кешкі уақытта көшеде жүргендер жауапқа тартылады. Карантин кезінде адамдарға үйден шығуға тыйым салынады. Тек қажет болған жағдайда үйге тамақ әкелу үшін дүкенге немесе дәріханаға ғана баруға рұқсат. Ал қаладағы барлық дүкендер сағат 21:00-ге дейін жұмыс жасайды. Қазір облыс орталығында жарияланған карантинге байланысты барлық мейрамхана кафелер жұмысын тоқтатты. Тазалықты сақтап жатырмыз, барынша халықты маскасыз, яғни қолына перчатканы солай кіргізіп жатырмыз, маскасыз. 3 адамнан артық очередьқа тұрғызбай шама келгенше. Карантин тәртібін сақтамағандарға заң бойынша айыппұл салынатын болады. Полиция өкілдері халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, адамдарды үйде отыруға шақырып отыр. Алда тәртіпке бағынбайтындар айыппұл арқалайды, әрі әкімшілік қамаққа алынатын болады. Жанат Көшкінбай, Олег Писаренко, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында блокпостта автомобильдер кезегі артып кеткен. Бүгін таңғы 8-де Ақжол блокпостына келген адамдар сағат 11-де қалаға қарай әзер өткендерін айтып шағымданып отыр. Блокпост Орал қаласынан Подстепный арқылы бірнеше ауданға барар жолда тұр. Атап айтсақ, Сырым, Қаратөбе, Теректі аудандарының тұрғындары осы блокпостты кесіп өтеді. Ал атаңмен жұмысқа асыққан ағайын бұл жерде ұзақ тұрып қалады. Блокпостта ұзақ сонар кезек созылып кеткен. Оған не себеп болып отыр? Арна тілшісі мән жайды анықтап қайтты.
Бұл Орал қаласынан Подсепное ауылына қарай өтетін блокпост. Ақжол блокпосты деп аталып жүр. Блокпосттан қалаға қарай өтетін беттегі кезекті өздеріңіз көріп тұрсыздар. Карантинге қарамастан адамдар қалаға қарай ағылып жатыр. Біз оларға жақындап микрофон ұсындық. Бізбен тілдескендер қолдарында арнайы анықтамалары барын айтты. Қалаға жұмысқа келе жатырғандар екен. Таңертең сағат 8:20-ден тұрмыз. Әлі дейтін біршама тұратын болармыз. Жұмыстары слабы істей ме, білмеймін, түсінбедім әйтеуір. Сіз қайда барасыз? Қалаға. Неге барасыз қалаға? Жұмысқа бүгін. Подсепное ауылына келе тұрып, қалаға бардық жұмысқа. Осы 8 болмай келіп тұрып осында әлі отырық сағат міне қанша болды? 11:30 болған бар. Әлі тұрып осы. Сол. Жұмысыңыздан берген анықтама бар ма? Бар, бар, қағаз бар. Міне қағаз бар. Осы қаптаған көліктің ішіндегі барлық кісі жеке-жеке тексеріледі. Әр адамның қалаға неге келе жатқаны анықталмайынша блокпостан өткізбейді. Кезектің бұлай ұзақ созылып кетуіне блокпостта жұмыс жасап жатырған мамандардың аздығы себеп болып отырған көрінеді. Қазір әр блокпостта 2 адамнан жұмыс жасап жатыр. Алдағы уақытта осындай ұзын сонар кезек болмас үшін блокпосттағы мамандардың санын көбейту көзделіп отыр. Яғни кейін құжат тексеру үшін 4-5 адамнан отыратын болады. В данном случае на бұл жерде әкімдік қызметкерлері мен полиция қызметкерлері екі жақты тексеріс жүргізеді. Автокөліктегі әрбір адамды жеке тексереміз. Біз барлық құжаттарды қараймыз, ал әкімдік қызметкерлері анықтамалардың сәйкестігін тексереді. Таңнан бері жұмыс жасап жатырмыз. Құжаттары сәйкес келмей бірнеше машина кері қайтарылды. Алда осындай кезек болмас үшін қосымша мамандар тартуды жоспарлап жатырмыз. Кезек мәселесі уақытша қиындық. Тексеру бекетіне қосымша мамандар тартылған бойда кезек азаяды, дейді мамандар. Жанат Көшкінбай, Меруат Жаппаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласын дезинфекциялау жұмыстарына қорғаныс істерінің отрядтары қосылды. Әскерлер басты көшелерді дезинфекциялайды. Жұма күні таңғы сағат 9-да Орал қаласының әкімінің орынбасары Мирас Мүлкай қаланы дезинфекциялау жұмысына қатысып жүрген мамандармен кездесіп, сақтық шараларын түсіндірді. Орал қаласының басты көшелері, саябақтар мен базар маңындағы көшелерде дезинфекциялау жұмыстарына 20-дан астам техника жұмылдырылып отыр. Бүгіннен бастап дезинфекциялау шараларына қорғаныс істеріне мамандары да тартылады. Бүгінгі таңда қорғаныс министрлігі отряды келіп қосылды. Біздің қалаға қазіргі уақытта жұмыс атқаратын учаскелер белгіленіп, бүгінгі таңнан бастап аталған қорғаныс министрлігінің отряды кірісетін болады. Бұған дейін Орал қаласында дезинфекцияланған көшелер қайтадан зарарсыздандырылатын болады. Қауіпті вирустың таралуына жол бермеудің басты қағидасы тазалық шарасы. Сондықтан да қаланы дезинфекциялау жұмыстары күнде жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні өткізетін көшелер қаламыздың Алмазов көшесі, Ихсанов көшесі және де осы Чаган набережный көшелерінде дезинфекциялау жұмыстары жүргізілетін болады. Қаланы дезинфекциялау жұмыстарына 150-ден астам адам мен 20-дан астам техника жұмылдырылған. Жанат Көшкінбай, Меруат Жаппаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында жазасын өтеушілер арасында коронавирустың таралуына жол бермеу мақсатында онлайн жұмыс істеу тәртібіне көшті. Қазір мамандар жазасын өтеушілерді сұрақтары бойынша онлайн қабылдап жатыр. Батыс Қазақстан облысындағы ауыр және аса ауыр қылмыс үшін сотталғандарға арналған мекемеде бүгінде 651 адам жазасын өтеп жатыр. Сотталғандарға бұған дейін туыстармен кездесуге рұқсат етілген болса, елдегі төтенше жағдайға байланысты енді олар бұрынғыша шыға алмайды. Тек скайп арқылы онлайн тілдесуге рұқсат берілген. Қазір Ру-72 мекемесінде күніне бірнеше мәрте дезинфекциялау жұмыстары жүргізіледі. Түрме ішінде қауіпті вирустың таралуына жол бермеу мақсатында мамандар территорияны күніне бірнеше мәрте дезинфекциялап шығады. Айта кетейік, елбасына қиын сәт туған осы күндерде темір тордың ар жағындағыларда халыққа пайдалы іс жасауға тырысуда. Бүгінде жазасын өтеушілер 40 мыңнан астам маска тігіп таратыпты. Ауру ошағының өршуіне жол бермеу мақсатында қорғаныс құралдарын әзірлеу, маска тігу жұмыстары жалғаса береді. Күнделікті жасақтарда және аймақтарда үш рет дезинфекциялау тазарту жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар жеке құрам арнай есеп бөлімі, бухгалтерлер онлайн арқылы соттағандарды қабылдайды, олар түзеу мекемесіне кірмейді, сұрақтары қоятын соттағандарды тоқтатпай, сұрақтары болса онлайн арқылы қабылдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра.
Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК-42. Дневной выпуск новостей. Президент страны Токаев объявил о призыве военнообязанных на специальные сборы. Для чего это нужно? Какое время займет служба? И сколько будут за нее платить? На эти вопросы на брифинге в СЦК ответил министр обороны Ермекбаев. Как будут призывать? Военкоматы будут звонить казахстанцам и отправлять СМС, призывая на спецсбор. На какое же время рассчитана эта служба? Сборы могут продлиться максимум до 3 месяца, но в среднем это 2 недели. Кого же не будут призывать? По словам министра, пожилые, семейные, многодетные, отсидевшие, депутаты, студенты, женщины и больные граждане призываться не будут. И, пожалуй, главный вопрос, для чего нужны эти специальные сборы? Их проводят для обеспечения режима ЧП. Военнослужащие будут помогать проводить дезинфекцию, патрулирование во время карантина или будут задействованы на мероприятиях по паводку. Военнообязанные не будут перебрасываться куда-то в другие регионы. Подразделения территориальных войск могут самостоятельно или совместно с органами внутренних дел нести службу на блокпостах, патрулировать, проводить дезинфекцию, усиливать охрану объектов, а также участвовать в противопаводковых мероприятиях. В настоящее время уже имеется широкая практика участия территориальных войск. Кого же будут призывать? Как отметил министр, предпочтение отдается добровольцам. Служить они будут в своем регионе. На период сборов военнообязанные получают статус военнослужащих. Согласно закону, на них распространяются все льготы социального характера, в том числе питание, вещевое, медицинское обеспечение, пояснил Ермекбаев. Он отметил, что за военнообязанными на период сборов сохраняется место работы и занимаемая должность. Министр ответил и на вопрос, сколько же будут платить на спецсборах. За военнообязанными на период воинских сборов сохраняются место работы и занимаемая должность. За счет государства им выплачивается средняя заработная плата по месту работы, а неработающим минимальный размер оплаты труда. К примеру, если до призыва зарплата военнообязанного составляла 200 тысяч тенге, то за каждый месяц сборов он также получит 200 тысяч тенге. Если же человек не работал, то минимальный размер оплаты труда сегодня составляет 42 тысячи 500 тенге. Министр обороны Ермекбаев объяснил разницу между полной мобилизацией и специальными сборами. Мобилизация – это всеобщий перевод всех сфер государства, населения, организаций и войск на режим военного времени. Об этом сейчас речи не идет. А воинские сборы проводятся постоянно, несколько раз в год, пояснил министр. А если гражданин проигнорирует призыв, неявка на призывной пункт по повестке влечет административную ответственность. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. Малый и средний бизнес получит беспрецедентные меры поддержки, говорят в правительстве. Коронавирус ударил по всем отраслям экономики. Многие предприятия на вынужденном карантине. Но это не означает провал. Все, что необходимо, будет выполнено. Предприниматели и власти просят потерпеть. В первую очередь помощь получат те, кто пострадал во время ЧП. О налоговых преференциях и других мерах Гульнара Умарова. Поддержку бизнесу в подготовке пакетов для банков оказывает Фонд развития предпринимательства «Даму». Филиалы есть везде, во всех регионах. Есть единый колл-центр 1408. Субсидирование в онлайн-режиме через электронное правительство ЕГОВ и онлайн-Даму. Нацбанк тоже приступил к реализации новой программы льготного кредитования малого и среднего бизнеса, пострадавшего в результате ЧП. Выделено 600 миллиардов тенге, а кредиты будут выдаваться на пополнение оборотных средств по ставке 8% сроком до 1 года. АФН рекомендовал банкам, микрокредитным организациям не начислять штрафы, пени по просрочке основному долгу, вознаграждению, а также предоставить отсрочку по платежам до 3 месяцев. Размер кредитной поддержки на одного предпринимателя увеличен до 7 миллиардов тенге. Значительно расширено финансирование пополнения оборотных средств. В рамках программы пополнение оборотных средств увеличено до 500 миллионов тенге и будет предоставляться на возобновляемой основе. При этом для субъектов торговой деятельности пополнение оборотных средств составит до 100 миллионов тенге. По инструменту гарантирования увеличена сумма кредита до 1 миллиарда тенге, по которому размер гарантии составит не более 50%. При этом кредиты до 360 миллионов тенге будут покрываться гарантией до 85% от суммы займа.
Есть и налоговый стимул – это освобождение по налогу на имущество до конца года. По крупным торговым объектам, торгово-развлекательным центрам, кинозалам, театрам, выставкам, спортивным объектам. По налогоплательщикам, которые работают в общепите, гостиничной и туристическому бизнесу. Все ИП до конца года освобождены от ИПН. Производители сельхозпродукции не будут платить земельный налог по землям сельхозназначения. Для нивелирования роста цен снижена ставка НДС с 12 до 8% для социально значимых продовольственных товаров до 1 октября 2020 года. В части налогового администрирования до 1 июня 2020 года для субъектов малого и среднего бизнеса введена отсрочка на уплату всех налогов и социальных взносов. Второе. В целях снижения фискального давления на бизнес на период действия чрезвычайного положения приостановлены налоговые проверки и работа по принудительному взысканию налоговой и таможенной задолженности. От уплаты налогов и обязательных платежей субъекты малого бизнеса освобождаются с 1 апреля по 1 октября, включая торговые объекты, общепит, транспортные консультационные услуги, гостиничный бизнес, сфера IT. Перечень видов деятельности утверждает Госкомиссия по ЧП. Затем списки появятся в печати. Банки страны пошли навстречу своим заемщикам. В период ЧП они предоставляют отсрочку сроком на 3 месяца. При этом обещают, что никаких штрафов и пени начислено не будет. Об условиях отсрочки расскажет наш корреспондент. Коронавирус не только портит здоровье казахстанцев, но и ухудшает их финансовое положение. Многие остаются без работы, это значит, что не имеют возможности платить по счетам. Банки идут навстречу. Жилстрой, Сбербанк, как и другие, предоставляет отсрочку по основному долгу и процентам с 16 марта сроком на 3 месяца. Для получения отсрочки нашим клиентам необходимо подать заявление через интернет-банкинг с указанием причины без предоставления подтверждающих документов. Подать заявление можно будет с 15 апреля 2020 года. Все заявления будут приняты и одобрены. Клиенты банка могут рассчитывать на отсрочку в том случае, если нет задолженности. Все платежи можно проводить посредством интернет-банкинга, воспользовавшись любой платежной картой любого банка. Мы настоятельно рекомендуем оставаться клиентам дома в режиме самоизоляции и переходим на режим максимального онлайн-общения. На сегодняшний день Жилстрой Сбербанк оказывает пока только 2 услуги. Можно лишь снять свои деньги с депозита или же погасить заем. Только для этого нужно заранее записаться на сайте банка. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Как нужно соблюдать карантин, рассказали уральцам люди в погонах. Главное, о чем нужно знать жителям города, это то, что без причины выходить на улицу нельзя. Разрешается выйти в магазин за продуктами, в аптеку, но только в радиусе не более 2 километров от места жительства. Несовершеннолетним запрещается передвигаться по городу без сопровождения взрослых. За нарушение карантина грозит серьезный штраф. Также полицейские напомнили владельцам продуктовых магазинов, кафе и ресторанов, чтобы они соблюдали график работы. Сейчас на данный момент около 40 человек, где-то волонтеры, а также сотрудники полиции и сотрудники СС. Сейчас будем отрабатывать именно территорию Зачаганского отдела полиции. Это Мункиулы, по улице Жангирхана, это дворы домов, прилегающие территории, которые есть по Зачаганскому отделу полиции. Штраф за нарушение в статье 476 Кодекса административного правонарушения. Там предусматривается 10 месячных штрафных показателей, либо административный арест до 10 суток. Коронавирус не пройдет. В учреждении уголовно-исполнительной системы 170/3 запретили проводить свидания с родственниками. Запрет вполне обоснованный, ведь если хотя бы один из заключенных заразится, вирус быстро распространится по колонии. Поэтому никого в настоящее время туда не впускают. Пока действует карантин, увидеться с осужденными родные могут по скайпу. Каждый осужденный может обратиться к своему начальнику отряда. Далее, написав заявление, мы рассматриваем это заявление и разрешаем им проводить свидание со своими родственниками посредством скайп-приложения. Обязательно спецконтингент, также сотрудников учреждения, проводятся дезинфекционные мероприятия, измеряется температура сотрудника. Если же сотрудник, допустим, он заболевает, то его не допускают на территорию исправительного учреждения. Без средств к существованию оказалась семья Сулеймановых из Уральска. В семье 3 детей школьного возраста. Совсем скоро им нужно будет дистанционно проходить обучение. Только у семьи нет денег даже на продукты, не говоря уже о гаджетах и интернете, за которые нужно платить.
Руслан и его супруга работали на центральном рынке города неофициально. Он грузчик, она продавала горячий чай. За помощью никогда никому не обращались. В связи с карантином рынок закрыли. Глава семейства и его супруга остались без работы. Работы нигде нету. Денег взять негде уже. Все продукты, все покончалось. Мы уже не знаем, как быть. Обзвонил все госорганы. В Акимат звонил, Нур-Отан звонил, в отдел по трудоустройству. Всех обзвонил, все говорят, у тебя нету последних пенсионных начислений, поэтому ты ни на что не имеешь права. Чем кормить детей? Этим вопросом родители задаются каждое утро. Плюс платежи за коммунальные услуги. Речи о том, чтобы приобрести гаджет для обучения детей, и быть не может. На данный момент с таким телефоном я сейчас не могу онлайн детей обучать. Я сейчас не могу, потому что у меня были бы даже средства, я приобрел бы какой-нибудь планшет для детей. Кто знал, что будет этот коронавирус? Никто не мог предусмотреть его. Но сейчас я просто не знаю, я в тупике. Стоит отметить, что даже самозанятые могут рассчитывать на социальные выплаты в размере 42,5 тысяч тенге. Только для этого необходимо уплатить единый совокупный платеж, а после подать заявление через портал электронного правительства. Олег Великий, Мирбулат Джигапаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.